Құбырларды алып кетуде. Майғыдық тұрғыны шағын аудандағы газбен қамту ұйымы өкілдерінің түсініксіз әрекетіне кедергі жасауға тырысты. Ұйым қызметкерлері үйлердегі газ құбырларын қиып, оларды белгісіз бағытта кетуде. Әлем газ компаниясының бұл әрекетін қалай түсінуге болады? Және жалпы оған қандай да бір маңызды негіз бар ма? Толығырақ тілшілер қатысын. Вот сейчас машина подъехала, то есть 29-й дом срезали, на каком основании, то есть нет у них документации никакой. Вот трубы лежат в машине. Сейчас они быстренько-быстренько уезжают. Телеарна редакциясына жүгінген Вера Харченко 12-ші шағын аудандағы 29-ші және 31-ші үй мекен жайы бойынша газ құбырларын бөлшектеу сәтіне куәгер болған. Абдырап қалған аудан тұрғыны ұйым өкілдеріне не болып жатқанын түсіндіруді талап еткен. Оған жауап ретінде газ құбыры магистралін бөлшектеу туралы компанияның ішкі бұйрығының бар екендігі айтылған. Құжат тұрғынды аса қанағаттандырмады. Мне бы хотелось спросить, на как... Кеңес уақытында орнатылған құбырлардың қандай негізде кесілгенін сұрағым келеді. Олар бұл құбырларды не үшін кесіп жатыр? Әлемгаз басшылығы маған толыққанды ештеңе айтқан жоқ. Оларда ештеңе жоқ. Редакцияға жолдаған хатында Вера Харченко өзінің наразылығын егжей-тегжейлі көрсеткен. Қасбеттегі құбырлар үйге және оның барлық тұрғындарына тиесілі. Компания құбыр иелерімен ақылдаспастан осындай жұмысты жүргізуге құқылы еместігіне шағын аудан тұрғыны сенімді. Тұрғын заңсыз әрекеттердің жасалмай жатқанына қаншалықты кепілдік барын айтады. Сондай-ақ құбырлар тұтынушыларға бірнеше жылдан кейін олардың аймағында көгілдір отын тартылатын болса қажет болады. Бұл құбырлар Әлемгаз компаниясына тиесілі, яғни олар кеңес заманынан бері жұмыс істеп келе жатқан осы газ қызметінің мүлкі. Бұл құбырлар бізге заң бойынша тиесілі. Біз әр тұрғынға есеп беруге, растайтын құжаттарды көрсетуге міндетті емеспіз. Себебі біз шақыртумен барған полиция қызметкерлеріне құжаттарды үнемі көрсетіп отырамыз. Үй ішілік газ жабдығы үйге ортақ мүлік, шұрыптар, кіреберістегі газ құбырларын пәтерге кірер бірінші кранға дейін ажырату бөліктері және жеке пәтердегі газ құбырындағы краннан бастап плиталар мен колонкаларға дейін бөлінеді. Үйдің сыртындағы қалған газ жабдықтары компанияға тиесілі. Айтпақшы, олар бөлшектелген жабдық қайтадан іске қосылатынын айтуда. Біз оларды сыртқы газ құбырларын төсеу үшін екінші рет қолданамыз. Өйткені біз жерасты газ құбырларын салған кезде олар біртіндеп жарамсыз болып қалады. Егер құбырлар одан әрі пайдалануға жарамды болса, жақсы. Ал егер құбырлар жарамсыз болса, металл қалдықтары ретінде сатылады. Басшының айтуынша, іс-шаралар әкімдіктермен үйлестіріліп, жоспар бойынша жүргізілуде. Барлық жұмыстар келісілген, себебі біз бұл құбырларды екінші рет қолданамыз. Біздің компания қаржылай әрқашан тұрақсыз, қиын жағдайда. Тұрғындар бұған қоса біздің құбырларды бөлшектеуге тыйым салғысы келеді. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна.